Жұмыс істеп тұрған шағын және орта бизнес субъектілерінің үлесі артқан. Жыл басынан бері ауданға 30 миллиард теңгеге жоқ инвестиция тартылған. Құрылыс жұмыстары да қарқында өткен жылмен салыстырғанда биыл нәтижелер 10%-ке жоғары. Тұрғын үйді пайдалануға берудің жалпы ауданы 13452 шаршы метрді құрады. Щучинск қаласында әрқайсысы 45 пәтерлі екі тұрғын үй құрылысы басталды. Бұл мақсатқа облыстық бюджеттен 359 миллион теңге бөлінді. Сонымен қатар Бурабай ауданындағы жолдардың құрылыс жөндеу жұмыстарына 4,2 миллиард теңге бөлінді. Ауылдық округтер бойынша 13 елді мекенде 39 көшенің жолы жөнделді. Ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемі 42 миллиард теңгені құрады. Ауданда егін жинау науқаны 100%-ке орындалды. 125 мың гектар алқапта орташа өнімділік 11 центнерге жеткен. Ауданда ауыл шаруашылығы қарқынды дамып келеді. Биыл 197 басқа арналған 3 сүт фермасы ашылды. 31935 тонна сүт сатылды. 43 миллион 856 мың дана жұмыртқа өндірдік. Аудан экономикасының басым бағыттарының бірі туризм болғандықтан саланы дамытуға зор көңіл бөлініп отыр, дейді аудан әкімі. Айтуынша, туристік бағытта 8 мың адамды қамтитын 178 нысан жыл бойы қызмет көрсетуге сақадай сай. Жансұлу Жиенқұл, Берік Манап, Көкше ақпарат.